Сәлеметсіздер ме балалар? Осы аптада біздің мектебімізде дәстүрлі салауатты өмір салты апталығы өткізіледі. Салауатты өмір салты дегеніміз не? Бұл сұраққа жауап алу үшін бәріміз ғажайып денсаулық еліне саяхатқа барамыз. Ендеше кеттік балалар. Жалқаулықты тастаймыз, қиынсынып қашпаймыз. Ерте тұрып таңменен жаттығуды бастаймыз. Дегендей, біздің алғашқы аялдамамыз жаттығу деп аталады. Бұл аялдамада сіздерді капитан Шаян күтіп алып, келесі аялдамаға дейін сіздермен бірге барады. Сәлем балақайлар, мен капитан Шаямын. Мен бүгін сендермен бірге жалпы даму жаттығуларын бірге жасаймын. Кеттік қане. Міне бұтақта үкі отыр. Мойнын бұрап жан жаққа. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыңдар балақайлар. Келесі жаттығуымыз. Қане балақайлар, құр отырмаймыз, иығымызды қозғалтамыз. Мен түрлі түсті тотығыспын. Кеттік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуымызды сартышқан мен борсық бірге қолымызға жасаймыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыңдар. Өзен жағасында тырналар секілді қолымызды жерге тигіземіз. Тіземізді бүкпейміз балақайлар. Кеттік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ал енді бегемотпен мүйіз тұмсықтай аяғымызды қимылдатамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыңдар балақайлар, қандай жақсы. Ал қазір алып аюдай отырып тұрамыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Соңғы жаттығуымыз Шаямен бірге секіреміз. Кеттік балақайлар. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Сау болыңдар. Рахмет сізге, капитан Шаян. Сау болыңыз. Ал біз балалармен әрі қарай кетеміз. Келесі аялдама тазалық. Тазалық дегеніміз не? Жеке бас тазалығы ол өз денеңді таза күтініп ұстау дегенді білдіреді. Қазір мен сіздерге жеке бас күтімнің құралдарын көрсетемін. Сіздер оларды еске түсіріп, атап шығыңыздар. Келістік пе балалар? Жарайсыңдар балалар, дұрыс атадыңыздар. Жеке бас тазалығының күтімі дегеніміз, дос бол сабын сумен сен, жиі жуын сен. Тістерің сенің көмекшің, тазалап тісті жүргейсің. Тіс щеткаңмен пастаңды ұқыпты ұста, ластама. Аяқ қолың көмекшің, күт оларды ерекше. Тырнағыңды алып жүр, микробтарға жол берме. Балалар, тамақ ішер алдында сырттан келгеннен кейін және дәретханадан соң қолдарыңызды сабындап жумасаңдар, организмге микробтар кіріп кетеді. Ал микробтар көзге көрінбесе де
олар барлық жерде болады. Организмге микробтар кірсе, адамдар түрлі ауруларға шалдығып қалады. Сондықтан міндетті түрде тазалықты сақтаймыз. Тамақтану аялдамасына да келдік, балалар. Салауатты өмір салтының негізгі ережелерінің бірі дұрыс тамақтану. Тамақ арқылы организм өседі, нығаяды. Тағам алуан түрлі болу керек. Тағамның екі түрі болады: пайдалы тағамдар және зиянды тағамдар. Ең зиянды тағамдарға кәмпиттер, тәтті газдалған сусындар, чипсы, картоп, фри, сағыздар, попкорндар, гамбургер, хот-дог, пиццалар және тағы басқалар жатады. Ал пайдалы тағамдар ет, әртүрлі сүт тағамдары, жемістер, көкөністер, жидектер, орех, бал, балық және балық тағамдары болып келеді. Дәрумендерге жемістер мен көкөністер өте бай. Оларды көбірек жеңіздер. Сонда денсаулықтарың мықты болады. Келесі аялдамамыз бос уақыт. Бос уақытта өзімізге ұнайтын пайдалы іспен шұғылдану керек. Мысалы, спортпен шұғылдансаң, саған шабыт беріп, денсаулығыңды жақсартады. Сонымен қатар, таза ауадағы серуендер мен ойындар да өте пайдалы. Демалып, сергек сезінуге көмектеседі. Қазір қыс мезгілі. Қыс мезгілі балалар үшін сүйікті жыл мезгілінің бірі. Өйткені достарыңмен далада аққала жасауға, таудан шанамен, шаңғымен сырғанауға, мұз айдынында коньки тебуге болады. Балалар, музыканы естисіздер ме? Біздер соңғы аялдамамызға да келіп қалдық. Ол би алаңы аялдамасы. Би арқылы денеміз шынығады, көңіл көтеріледі, дене қозғалысы, икемділіктерің дамиды. Ендеше барлығыңды көңіл көтеріп, би билеуге шақырамын. Мезгілдер, тез күндер өтеді, жылдар күн айда. Қыс келер, көктемде жазда күзде ешқашан мұңайма. Уақыттың бәрі бір мұңаятын жағымсызы болмайды. Бақыттың беріліп бағаласам гүлім мәңгі солмайды. Табиғат кінәсіз өзіңе сен, болады бәрі жақсы сөзіме сен. Бәрі де өтер, көңілді көтер, қыс көктемде жазда күзде қосыл бізге. Қыс келеді төгеді бізге ақарын. Көктемде құлпырып арайланып атар талай ақтаңын. Жаз келер, өзгелер қуаныштан шырқап жүрер тәтті әнін. Күз келер, бізге кел табиғатқа шаба салма аппағым. Табиғат кінәсіз өзіңе сен, болады бәрі жақсы сөзіме сен. Бәрі де өтер, көңілді көтер, қыс көктемде жазда күзде қосыл бізге.
Жақсы балалар, сонымен би-билеп көңіл көтеріп алдық, е? Ал енді осы апта бойы сіздер осы және басқа да денсаулық құпиялары туралы көбірек білетін боласыңдар. Мен сіздерді, балалар, салауатты өмір салты апталығының аясында өтетін денің сау болу үшін сурет көрмесіне белсене қатысуға шақырамын. Денсаулық ол күлуің, көңіл күйің жадырай. Денсаулық ол жүруің, ешбір жерің ауырмай. Осымен салауатты өмір салты апталығын ашық деп жариялаймын.